Ассаламу алейкум, құрметті бауырлар. Алла Таала Құранда айтады: Астағфиру биллах, инналлаха ва малаикатаху юсаллуна алан наби, я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима дейді. Алла Таала Құранда айтады: шындығында періштелердің барлығы біздің пайғамбарымызға Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва салламға салауат айтады. Ей иман келтіргендер, сендер де ертеліге оған салауат айтыңдар дейді. Демек, бүкіл періштелер жаратылған қаншама періште, миллиондаған, миллиардтаған періштелер бар. Тіпті періштелерді айтады, әрбір тамшыны, пайғамбар салам айтқандай, әрбір тамшыны, жаңбырдың әрбір тамшысын бір періште алып келеді дейді. Ол періште қайтып оралмайды дейді. Демек, періштелердің саны өте көп екен. Осы періштелердің барлығы пайғамбарымызға салауат айтады екен. Сол кезде Алла Таала айтады: сендер де иман келтіргендер деп арасынан бөліп айтып тұр. Бүкіл адамдар деген жоқ. Оның ішінде иман келтіргендер деп айтып тұр екен. Осы иман келтіргендерге Алла Таала не деп тұр? Бұйрық райда келіп тұр: салауат айтыңдар дейді. Құрметті бауырлар, видеоға лайк басып, пікір қалдырып, және достарыңызбен бөліссеңіздер, нұр үстіне нұр болар еді. Сіздер үшін 1-2 секунд, ал біз үшін үлкен мотивация. Хадисте келгендей, кімде-кім жақсылық жасауға жол көрсетсе, сол жақсылықты жасаушы адамның сауабындай сауап алады. Құдай қаласа, каналымызда көптеген пайдалы және қызықты видеолар шығатын болады. Авторлық роликтерімізбен қатар, еліміздің белді уағызшылары Ерлан Ақатаев, Жарқын Мырзатай, Абдуғаппар Сманов, Хафизулла және тағы басқа ағаларымыздың үздік уағыздары шығып тұратын болады. Бізбен бірге болыңыздар, ал біз жалғастырайық. Енді пайғамбар салламнан хадисі бар. Амр ибн Астан радиаллаху анху жеткен хадисте бар. Айтады: аннаху самиа Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллама яқулу. Пайғамбар саллам былай айтқанын естідім дейді. Мен салла алейя салатан саллаллаху алейхи биха ашран. Кімде-кім маған бір салауат айтатын болса дейді, Алла Тағала оған 10 салауат етіп қайтарып береді дейді. Демек, Алла Тағала Құранда бұйырған иман келтіргендер салауат айтыңдар деген бұйырғанда, бізді өзіміз сауапқа кенелсін деп, өзіміз осы арқылы жәннатқа кірсін, жәннаттың төріне кірсін деген мақсатта айтылған екен. Демек, біз бір салауат айтсақ, Алла Тағала бізге 10 салауат айтады екен. Демек, біз салауат айтуменен тек қана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға ғана емес, өзімізге 10-ның 9-ы өзімізге кетеді екен сауабы. Енді Ибн Масудтан радиаллаху анху жеткен хадисте: анна Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам қала. Пайғамбар салам Ибн Масудтан радиаллаху анхудан жеткен хадисте былай деп айтады. Пайғамбар салам айтты дейді: әулән наси би яумил қиямати дейді. Қиямет күні маған ең жақын болатын адамдар дейді. Қиямет күні ең маған жақын тұратын, ең алғашқы қатарда болатын адамдар, олар аксарухум алайя салатан дейді. Маған көп, ең жиі салауат айтатындар дейді. Демек, көп салауат айтуменен қиямет күні өте қиын жағдайда, басымыз бәлеге душар болған жағдайда пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва салламның шапағатына ие болуға және солардың ең алғашқыларының қатарында болуға осы нәрсе нәсіп болады екен. Не себеп екен? Салауатты көп айтуменен. Демек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға жақсы көреміз деп айтсақ, пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламның қасында бірге боламыз деп айтсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның шапағатына ие болғымыз келсе, көп салауат айтуымыз керек екен. Және Аус ибн Аустан радиаллаху анху жеткен хадисте қала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам пайғамбар салам айтты дейді. Аус ибн Аустан жеткен хадисте пайғамбар салам былай деп айтты дейді: инна мин афдали айямикум яумал жумаа дейді. Енді сендердің ішіндегі ең күндердің ең жақсысы сендер араларындағы жұма күні дейді. Фааксиру алайя минас салати фихи дейді. Сол күні маған салауат айтуды көбейтіңдер дейді. Фаинна салатакум ма'рудатун алайя деп айтты. Өйткені сендердің маған жұма күні болсын, қай күні болсын, әсіресе жұма күні айтылып жатқан салауаттарың маған жеткізіледі дейді. Фақалу, сөйтіп сахабалар сұрады дейді: я Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, ей Алланың елшісі, ва кайфа ту'раду салатуна алейка ва қад арамта. Біздің қалайша біздің салауатымыз саған жетеді, егер сен
өліп қалған болсаң, сен өлгеннен кейін қалай салауатым саған қалай жетеді? Өйткені сен ол кезде денең шіріп кетпей ма дейді. Сол кезде Пайғамбар қала саллаллаху алейхи айтты дейді: яқулу балита, я өлетіміз рас. Қала не деп айтты? Инналлаха тағала харрама алал арды аджсадал анбияи. Өйткені Алла тағала жерге пайғамбарлардың денесін шірітуді арам қылды дейді. Демек, Пайғамбарға салауат айтатын болсақ, Пайғамбар саллаллаху алейхи айтқандай маған тікелей жеткізіледі. Демек, біз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи қай жерде болмасын, мешітте болмасын, үйде болмасын салауат айттық па, тікелей Пайғамбар саллаллаху алейхи тірі күнде айтқанмен тең болады екен. Және де Пайғамбар саллаллаху алейхи хадис келеді: "Ма мин ахадин юсаллим алейя илля раддаллаху алейхи рухи" дейді. Хатта аруда алейхи салам дейді. Кімдегір маған сәлем айтатын болса, Пайғамбар айтады дейді: мен Алла тағала мен рухымды денеме қайтарып отырады да, оған жауап бергізу үшін дейді. Біз Пайғамбарға сәлем айтамыз, салауат айтамыз. Не істейді екен? Алла тағала рухын қайтарып береді екен де, сол айтқан адамға қайтадан салауат қайтарып беру үшін, рахмет айту үшін. Демек, Пайғамбарға салауат айтатын болсақ, сәлем жолдайтын болсақ, Пайғамбар міндетті түрде бізге қайтарып отырады екен. Оның үстінде Алла тағала оны 10 есеге тағып қайтарып береміз. Пайғамбардың өзінің тікелей қайтарғаны бар. Демек, салауат айтуға негізі Пайғамбар емес, біз мұқтаж екенбіз де. Біз пенде ретінде тек салауат айтып қане, жақсы зікірлер айтып қане, Пайғамбарға сәлем жолдау арқылы қане өзіміздің сауабымызды көбейтеді екенбіз. Көп қиналмайтын, ең оңай жол екенде салауат айту, Алла тағаладан 10 есе салауатты есту, және Пайғамбардың қабіріне қайтадан жанын кіргізіп, қайтадан сол айтқан адамға салауат қайтартқызу, бұл өте үлкен нәрсе екен. Демек, қашанда болмасын салауат айту ең жеңіл жұмыс екен. Бұл зекет емес, ақша жұмсайтын, бұл ғибадат емес, иіліп жығылатын, түннің бір уақытында тұруың керек болатын. Жоқ, ол емес, бұл қайырымдылық емес, ақшаны жұмсау керек болатын, бірдеңе беру керек болатын, бұл қажылық емес, бару керек болатын. Бұл салауат қай жерде болмасын, тек лас жерде болмасақ болды, аузымызбен айта берсек болды екен, үлкен таудай сауаптарға кенеледі екенбіз. Алланың разылығына, Пайғамбардың шапағатына кенелуге себеп болады екен. Және де Ибн Убайдтан радиаллаху анху жеткен хадисте: "Самия Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, Пайғамбар месім дейді, ражулун яд'у фи салатихи лам юмаджидиллаха та'ала дейді. Ва лам юсалли аля наби саллаллаху алейхи вассалам, фақала Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам." Бір адам дейді, Пайғамбар кезінде дейді, намаз оқып тұр дейді. Пайғамбар көрді дейді намаз оққан. Намаз оқыды, намаз оқып болғасын не Аллаға мадақ айтқан жоқ, не Пайғамбарға салауат айтқан жоқ, сөйтіп дұға қыла бастады дейді. Сөйтіп ажила хаза. Пайғамбар айтты дейді, бұл адам асықты деп айтты дейді. Сумма дааху фақала лаху ау ли гойрихи. Сөйтіп шақырып алды да оған да басқаларға да айтты: "Ида солла ахадукум", егерде біреулерің салауат айтатын болсаңдар дейді, намаз оқитын болсаңдар, фалиябда битамджиди роббихи субханах дейді. Сөйтіп бірінші намаз оқып салауат етіп қандай құлшылық жасайтын болсаңдар, бірінші Аллаға мадақ айтыңдар, вассанай алейхи, оған сана айтыңдар, сумма юсолли аля наби саллаллаху алейхи вассалам, және де содан кейін барып оның пайғамбарына Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламға салауат жолдаңдар, сумма яд'у бa'ду бима ша'a, сөйтіп содан кейін қалағанынша дұға тілеңдер дейді. Демек, біз қандай да бір құлшылық бастау үшін бірінші Аллаға мадақ айтылу керек екен, одан кейін дереу Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға салауат жолдану керек екен, одан кейін Пайғамбар не дейді? Қалағаныңша тіле дейді. Және Абу Мухаммад Кааб ибн Уджрадан радиаллаху анху жеткен хадисте: "Хаража алейна наби саллаллаху алейхи вассалам, қулна", Пайғамбар бізге шықты да былай айтты. Пайғамбар бізге шықты, сол кезде біз айттық дейді: "Я Расулаллах саллаллаху алейхи вассалам, қада алимна кайфа нусаллиму алейка, фа кайфа нусалли алейка." Я Расулаллах, біздің білгіміз кеп тұрғаны, Пайғамбар шықты, Пайғамбар сахабалар сұрады дейді: "Я Расулаллах, ей Алланың елшісі, біздің білгіміз келгені саған қалайша сәлем және салауат жолдаймыз, соны білгіміз келеді" дейді. Қала, Пайғамбар айтты: "Қулу", айтыңдар дейді: "Аллахумма салли аля Мұхаммадин
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد деп біздің әрбір 5 уақыт намазхандардың 5 уақытта да үзбей оқитын салауаты Аллахума салли мен Аллахума барикті осыны айтты дейді. Демек салауатты қалай жұмсаймыз? Салауат деген саллаллаху алейхи ва саллям деген сөзбен біте ме? Жоқ. Салауатты қалай жұмсаймыз деген нақтырақ келген кезде жоғарыда айтылған салауаттарды осыны айтты. Біз мұсылман адам 5 уақыт намазда 5 уақыт намаз сайын осы нәрсе тасталмайды. Парызында болсын, сүннетінде болсын, оны үзбей оқимыз. Демек қандай салауат деген кезде ең абзалы осы салауат екен де. Және де Аби Масуд Бадриден радиаллаху анху жеткен хадисте Атана Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям нахну фи маджлиси Саат ибн Убада. Сөйтіп бізге пайғамбар саллаллаху шықты да біз сол кезде Саат ибн Убаданың жиынында отыр едік дейді. Фақала лаху Башир ибн Саид. Башир ибн Саид деген радиаллаху анху сахаба пайғамбар саллаллаху сұрады дейді. Амараналлаху таала ан нусалли алейка я Расулаллах. Пайғамбар саллаллаху айтты дейді. Я Расулаллах, Алла Таала бізге саған салауат айтуды бұйыр дейді. Маған айтты ғой, я айюхаллазина аману соллу алейхи ва саллиму таслима дегенде Құранда аятта келгенде бізге саған салауат айтуды бұйыр дейді. Факайфа нусалли алейка. Қалайша біз саған салауат айтамыз? Осы Алла Таала бізге бұйырып тұр ғой. Енді бұйрықты қалай орындаймыз? Салауаттың қалай түрлері бар? Қалай айтамыз деген кезде фасақада Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям пайғамбар үндемеді дейді. Сумма қала сөйтіп айтты дейді. Қала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Қулу айтыңдар, былай деп айтыңдар дейді. Аллахума салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидун маджид. Аллахума барик аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама баракта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидун маджид деп айтты. Тағы да екінші хадисте де осы салауат 5 уақыт намазда әрбір намазхан оқитын Аллахума салли, Аллахума барик деген салауат айтты. Демек қай уақытта болсын салауатты тілейтін болсақ, пайғамбар саллаллаху ең әуеліге осы салауатты тілейтін болсақ, ең ұлысы екен, ең жақсы болып саналынады екен, ең қабыл болатын осы екен. Және де салауаттың түрлері әлбетте көп, бірақ солардың ішінде пайғамбар саллаллаху атап өткені осыны ең жоғарғы орында тұрады екен. Өйткені бұл намаздың ішінде де оқылады. Тек қана намаздың ішінде ғана емес, сыртында да оқып жүрсек, пайғамбарымызға салауат айту екенбіз. Яғни, құрметті жамағат, салауат айту баршамызға рухани міндет болып табылынады. Демек, 5 уақыт намаздың ішінде өзбей айтқанымыз секілді салауатты сыртта да айтып жүрсек, бұл ең оңай жол екен, оңай сауап табатын жол екен, және Алланың разылығына, Алланың 10 есе шапағат қайтаруына себеп болатын. Пайғамбар саллаллаху рухы қайтадан кіргізіліп, қайтадан сол айтқан адамға жауап қайтаратындай себеп болатын ұлы сөздердің бірі екен. Сол үшін құрметті жамағат, салауатты әрдайым айтып жүрейік. Алланың рахымына, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллямның шапағатына ие болуымызды Алла Таала нәсіп етсін. Ва ахиру дa'вана анилхамдулиллахи rabbil alamin. Бауырлар, видеоны соңына дейін көргендеріңізге Аллах разы болсын. Арнамыздағы басқа да роликтерге мән беріп көрсеңіздер, назарларыңызға рахмет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.